Ақмола облысында балкондағы сиыр атты айрықша жоба жүзеге асырылып жатыр. Мұның пайдасы қала тұрғындары пәтерінен шықпай-ақ тегін сүт өнімдеріне қол жеткізеді. Аталған жоба бүгін аймаққа жұмыс сапарымен барған Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Ералы Толжановқа таныстырылды. Үкімет басшысының орынбасары өңірде басқа да өндірістік нысандарды аралап жұмысшылармен кездесіп қайтты. Степногорск қаласының жандағы Қарабұлақ ауылында қолға алынған балкондағы сиыр жобасы қала тұрғындарына да ауылдықтарға да өте тиімді болмақ. Себебі шаһарда тұратын адам елді мекенде орналасқан фермаға сиыр сатып алып қосады. Сөйтіп 6 жыл бойы тегін сүт пен қаймаққа қарық болады. Ал ірі қараны баққан шаруа оның төлін өзіне алып отырады. 6 жыл бойы сиырдың негізгі есін сүт пен қамтамасыз ет болған соң сиыр да бізге қалады. Сөйтіп бұл біздің жем шөпке кеткен шығынымызды жабады. Ал қала тұрғынының шығыны 2 жылда ақталады. Бұл жоба қос тарапқа да экономикалық жағынан өте тиімді. Айта кету керек, аталған ауылда осыдан бірнеше жыл бұрын егістіктің сүрегі атты жобада қолға алынған болатын. Елді мекен тұрғындарының игі бастамаларына тәнті болған Ералы Тоғжанов оларға енді ауыл шаруашылығы кооперативтеріне бірігіп 50%-тік субсидиямен жаңа техника алуға болатынын жеткізді. Мұнан соң үкімет басшысының орынбасары жылына 2,5 мың тонна көкөніс өсіріп отырған жылыжай мен балық шаруашылығымен алысатын серіктестікке ат басын бұрды. Екеуі де ел нарығын ақмолалық өніммен қамтамасыз етіп отырған ірі өндіріс ошағы. Соңғы уақытта біздің өндіріс негізінен шабақ өсіруге бағытталып отыр. Біз оларды арнайы инкубаторларда уылдырықтан шығарамыз. Шаруашылықтың қуаттылығы жылына 500 мың дана форель балығының шабағын өндіру. Қазір сұраныс жаман емес, себебі балық шаруашылығы елімізде жақсы дамып келеді. Бурабай мен Біржансал аудандарында да Ералы Тоғжанов ауыл шаруашылығы нысандарын аралап кәсіп иелерімен кездесті. Олар да өз кезегінде елді мекендегі мәселелерді үкімет басшысының орынбасарына жеткізіп, шешімін табуды өтінді. Әсіресе ауылдарда жайылым жетіспеушілігі, шикізат тапшылығы, еңбек етем деген адамға тиісті жер телімдерінің берілмеуі секілді проблемалар бар. Үкімет басшысының орынбасары мұның бәрін жергілікті билікке оңынан шешуді тапсырды. Ең бірінші ауылдың әкімінің міндеті осы азаматтардың ауылда тұратын әл-ауқатын жақсарту. Ол жақсарту әрбір азаматқа сол жерде тұратын тұрғынға байланысты соны кооператив құру арқылы, мысалға, ол бір жолдар ғана, ол Жамбыл облысында жүзеге асқан, ол нақты ондай жобалар Ақмола облысында да бүгін бар, оған өз көзім жетті. Осылай деген Ералы Тоғжанов Көкшетауға 3 күндік семинарға келген ауыл әкімдерімен кездесті. Оларға халықтың әлеуметтік әлеуетін арттыру бойынша президент жүктеген міндеттердің маңыздылығын жеткізіп, оны іске асырудың барлық мүмкіндіктерін жан-жақты қарастыруға жеттігін баса айтты. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.